Областта мемлекеттік сатып алу туралы заңнаманы өрескел бұзу фактілері анықталды. Құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасының лауазымды тұлғалары жер учаскесіне құқығын анықтайтын құжатсыз 1,7 миллиард теңгеге балабақша құрылысына мемлекеттік сатып алу жүргізген. Ал Қызылжар, Уәлиханов аудандық әкімдіктердің лауазымды тұлғалары ашық конкурстың орнына баға ұсыныстарын сұрау арқылы 107 миллион теңгеден астам сомаға мемлекеттік сатып алу процесін өткізбекші болған. Айыртау, Ғабит Мүсірепов және тағы да Қызылжар ауданының әкімдіктері тауардың сапа сертификаттарының болуы туралы талапты белгілемей 148 миллион теңгеге спортты ойын алаңдарына мемлекеттік сатып алу жүргізген. Қадағалау органының актілері бойынша жоғарыда аталған сатып алулар жойылып, кінәлі тұлғаларды тәртіпті жауапкершілікке тарту шаралары жүргізілуде. Жалпы жыл басынан бері прокурорлар 8 мемлекеттік сатып алуды жойып, 2 миллиард теңгеге жуық бюджет қаржысының жұмсалуына жол берген жоқ.